Жаңа жылдық дастархан үшін қам жемеңіз. Шымкент қалалық әкімдігі тұрғындарға тарту ретінде ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесін бастап кетті. Сапалы өнім, қолайлы баға. Билік бизнесмендерге ең алдымен осы талапты қойған. Сондықтан асығыңыз. Биыл жерананың төсінемген шаруалар толағай табысқа жетті. Жалпы өнім көлемі 415 миллиард теңгені құраған. Сондай-ақ бұл салаға 10 миллиард теңгеге жуық инвестиция тартылыпты. Егістік көлемі артып, тамшылатып суару әдісі өз нәтижесін берген. Содан болса керек, баға әзірге бағынып тұр. Қала тұрғындарының назарына бұл жәрмеңке бізде қазіргі таңда Абай ауданы бойынша Гагарин көшесі 1000 ұсақ-түйек сауда нысанының алдында, сонымен қатар Әсел Базардин Рысқұлов көшесі бойында және де осы орталық Қазмұқан атындағы стадионда Қаратау ауданы бойынша Рахима Плаза сауда кешенінің алдында ұйымдастырып отыр. Гүлстан Баратова жәрмеңкеге тұрақты келуші, қажет өнімін осы жерден оңай таба алады. Әлеуметтік маңыз бар өнімдердің таңдауы мол. Сайрамның көкөнісі, отырардың шұбаты мен Төлебидің балы бәрі осында. Мен осы жәрмеңкеге кеп тұрамын. Апта сайын, сенбі сайын болып тұрады. Көңілімнен шығады. Осы арғарай бола берсе деймін. Кешеден бері бұл шараға 30-дан астам ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілері қатысты. Олар құны 96 миллион теңгені құрайтын 167 тоннадан астам өнімді сатылымға шығарды. Гүлмира Оңласбек, Руслан Тілеубердиев, Гүлмаржан Молдадос, оңтүстік ақпарат.